Сәлеметсіздерме, құрметті көрермендер, сіздермен эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің парасат бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен Айғаным Асығатова. Алдағы 20 минуттар бойы біз сіздерге университетіміздің маңызды әрі қызықты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңыздар. Жылдан бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде медицинаның жоғары мектебін ашты. Бүгінгі таңда екі кафедра қарқынды жұмыс істеуде. Фундаменталдық медицина кафедрасы және клиникалық пәндер кафедрасында 350-ден астам студенттер мен интерндер білім алуда. Мы приучаем студентов чувствовать ответственность. Біз студенттерді жауапкершілікті сезінуге үйретеміз, өткенін оның алдында келген әр адамның өмірі оның қолында болады. Және бұл әр сабақта қайталанып айтылады, және біз сабақ барысында студенттерге жалпы дәрігерлік мамандық жайлы айтып отырамыз. Факультет Қазақстанның кескелген медициналық мекемелерінде медициналық қызметті жүзеге асыра алатын мамандарды дайындайды. Өткен жылы интерндердің алғашқы шығарылымы өтті. Бүгінгі таңда интернатураның барлық түлектері Солтүстік Қазақстан облысының ауруханалары мен емханаларына сәтті жұмысқа орналасқан. Бітірушілердің барлығы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің жоспарына сәйкес электрондық жүйедегі еңбек.кз бойынша біздің өңірде жұмыс жасайды. Ал екі жас маман өз оқуын жалғастыруды шешіп, резидентураға құжаттар тапсырды. Оны аяқтаған соң олар біздің өңірге келіп жұмыстарын жалғастыратын болады. Медициналық кадрларды даярлауда аймақтағы әрі медициналық мекемелер маңызды рөл атқарады. Мұнда студенттер ең маңызды практикалық білім мен дағдыларды алады. Интернатураның 6-7 курс студенттері қазіргі кезде тек науқастармен жұмыс жасауда. Яғни олар қазір ауруханада жұмыс істейді. Дәрігерлермен бірге тәжірибеден өтіп түрлі пәндерді оқыту барысында бұл жалпы дәрігерлік тәжірибе десек те болады. Университетте оқу анатомиялық ағзалардың компьютерлік модельдерін мысал ретінде қолдана отырып, студенттерге білім беруде көмектесетін 3D тренажерлерді қолдана отырып, заманауи инновациялық зертханаларда өткізіледі. Бағдарламалық жасақтама жалпы практиканың нақты кеңседегі жұмысын модельдеуге мүмкіндік береді. Бұндай жабдықтармен танысып көру мен үшін үлкен мәртебе. Көптеген жоғары оқу орындарында осындай жабдықтарды көру жай ғана арман. Және менің ойымша осындай құрал жабдықтарды келуі біз үшін үлкен жетістік, үлкен мәртебе, және студенттер үшін бұл үлкен тәжірибе. Студенттерді гистология, анатомия және физиология зертханалары қызықтырады. Оның арқасында анатомиялық материалмен көрнекті танысудан және мәтіндік ақпаратты алудан бастап, білім сапасын тексеруге және нәтижелерді автоматты түрде өңдеуге дейін толық оқу циклы құрылады. Бүгінгі жабдықтардың ашылуымен құттықтағым келеді. Бұл біздің өңірімізге үлкен көмегін пайдасын тигізбек. Біз бұлай университетімізде көптеген білімді тәжірибелі студенттерді даярлап шығамыз. Айта кетсем, анатомия, физиология саласы бойынша келген бұл жабдықтар өте керемет. Қазіргі таңда студенттерге сабақтарды білікті оқушылар мен дәрігерлер жүргізіп, олардың сапалы білім алуларын қадағалауда. У нас есть штатные преподаватели. Бізде күндізгі бөлім оқытушылар, магистранттар, медицина ғылымдарының кандидаттары студенттерге дәріс оқиды. Оларға көптеген тақырыптарда қызықты дәріс материалдары оқылады. Сонымен қатар практикалық сабақтарда көптеп өткізіледі. Оған қоса бізге кардиолог мамандары келіп студенттерге дәріс оқып, практикалық жұмыстармен айналысады. Медицинаның жоғары мектебінде Үндістанның 178 студент оқиды. 100-ден шақырым жолды бағындырып, олар Солтүстік Қазақстан медициналық білімінің шыңына жетіп, білікті маман болып шығуға келген. Мұнда үндістандық студенттер барлығы баспанамен қамтамасыз етілген және университеттің қоғамдық ғылыми өміріне белсенді қатысады. Қазақстанда өте суық, алайда ауа райының қатаңдығына қарамастан маған университетте шаһарда ұнады. Теріскейліктер бізді жақсы қонақжайлықпен қарсы алды. Солтүстік Қазақстанда біз 5 жылдай оқып, содан кейін өз елімде интернатураны аяқтаймыз. Жоғары медицинада студенттермен облыстың дәрігерлерімен семинарлар, кездесулер ұйымдастырылады. Онда студенттерге дәрігерлер жұмысының практикалық жағы туралы айтылып, кәсіби құпияларымен де бөлісіледі.
Медицинаның жоғары мектебі студенттері ғылыммен және шығармашылықпен белсенді айналысады. Университеттік іс-шараларға қатысып, өз біліктіліктерін де көрсетуде. Сонымен қоса студенттерге алғашқы медициналық көмек көрсету дағдыларды үйретіледі. Оны халыққа өз еркімен ұсына алып, оған қоса ағарту іс-шараларын да жүргізеді. Шараға мен бірінші рет қатысудамын. Сондай шараның өтуіне мен өте қатты қуаныштымын. Өйткені осындай істер арқылы еліміздің дамуына үлкен үлес қосуымыз өте үлкен мүмкіндіктер ашады. Адамдардың бойындағы жақсы қасиеттерді көрсетеді. Және де бір-біріне деген кішкене көзқарастары да өзгере бастайды. Осындай жақсы істер бола берсе екен, және осындай шаралар өте берсе екен деген үміттемін. Көріп отырғандарыңыздай, медицина жоғары мектебінде өмір қызу жүріп жатыр. Студенттер денсаулық сақтау саласымен бүкіл ел үшін жоғары білікті кәсіби дәрігерлер даярлау мақсатына сенімді түрде қадам басты. Бүгінгі таңда журналист мамандығы үлкен сұранысқа ие. Баспасөз телевидение, баспасөз қызметі, интернет желісі жоғары білікті кадрға тапшы. Журналистика мамандығы бойынша сөз тарқатар болсақ, университеттің көсемсөз зергерлерін дайындап жүргеніне 20 жылдан астам уақыт болды. Журналистерді дайындауда көсемсөздің әліпбиін танытып, шығармашылық талабын ұштап, кәсіби біліктілікке бағыт көрсетіп жүрген журналистика кафедрасын ашылуына себеп болған профессор Зарқын Тайшыбай, кафедра меңгерушісі Айсұлу Шайкенова, Гүлгүл Төлешова, Күләйхан Рахмет сынды білікті де білімді оқытушылар еңбек етеді. Біздің кафедрада дуалды білім алу жүйесі қалыптасқан, соның нәтижесінде білікті әрі тәжірибелі журналистер дайындаймыз. Біз болашақ мамандарды тек жазуы емес, сонымен қатар сыни ойлау қабілетін дамытуға үйретеміз. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің журналистика бөлімі түлектерін өздерінің шығармашылық ұстаханасында шындап, кеңістікке шығарып отырған университет жанындағы Парасат медиа орталығының еңбегі зор. Университетте журналистика саласы бойынша мамандар даярлау ісін қолға алып, осы салада еңбек сіңіріп жүрген оқытушыларымыздың бірі Күләйхан Рахмет. Ол кісінің сөзінше, журналистика кафедрасында студенттер мен магистранттар оқытуда жаңаша тәсілдерді қолданып, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында университетімізге келіп түскен 100 жаңа оқулықтардың арасында журналистика мамандығының қыр-сырын оқытуда мол септігін тигізетін оқулықтардың маңызын айта кетті. Жаңа оқулық бағдарламасы бойынша бізге әлем деңгейіндегі мықты Оксфорд сияқты университеттің ғалымдары менен жас мамандарының дайындалған оқулықтары біздің оқу программамызға енгізілді. Сол оқулықтармен біз қазір сабақ өткізіп жүрміз, студенттерге күнделікті сабақ барысында лекциялар өткіземіз. Ол кітаптарды айта кететін болсақ, 2018 және 2019 осы 2 жылдың ішінде 15-ке тарта кітап шықты. Оның ішінде тікелей бізге журналистикаға қатысы бар деп біз 3 кітапты атап айтамыз. Олар тіл және мәдениет аралық байланыс бірінші кітап болса, 2019 биылғы оқулықтың ішінде келді. Медиа және журналистика практика мен теориясына жаңаша көзқарас деген. Үшіншісі медиа және етика, мынау жас мамандар тәжірибесінен деген кітап. Бұл кітапты біз осы 3 кітаппен ғана шектеліп отырған жоқпыз. Басқа да журналист мамандарға керекті деген біз 7 кітапты іріктеп алдық. Осы кафедраның мұғалімдері мен оқытушылары, кафедра меңгерушісі бәріміз бірлік ақылдаса отырып, оқу программасына енгізуге интернет психологиясы деген кітапты, және тіл және санаға байланысты бір кітап бар. Оны да біз өзіміздің студенттерге керекті кітаптардың қатарынан таптық. Университет дуалды оқыту жүйесін енгізгелі маман дайындау мәселесінде үлкен алға жылжушылық бар. Мәселен, 2017 жылдан бастап журналистика кафедрасы дуалдық білім беру жүйесіне көшті. Бұл дегеніміз студенттер өндіріс басына барып шеберлікке шыңдалуына үлкен мүмкіндік туды. Соның бірі қазіргі таңда бірінші телеарнаның тілшісі болып жұмыс істеп жүрген жас журналист, журналистика кафедрасының 4-ші курс студенті Индира Еркебұланның айтуынша, дуалды оқыту жүйесінің білім алып жатқан болашақ журналистерге берер пайдасы мол дейді. Осы алдыңғы жылы енген дуалды оқытудың
арқасында мен жұмыс атқаруға мүмкіндік алдым. Екінші жыл болды, Первый Северный қалалық телеарнасында қызмет атқарудамын. Ол қызметтің арқасында мен өзімнің журналистік шеберлігімді шыңдадым деуге болады. Кафедра оқытушыларына үлкен алғысымды білдіремін, себебі маған үлкен қолдау көрсетеді, әртүрлі сұрақтар болса, қол ұшын созады, әрдайым көмектеседі. Дуалды оқытудың арқасында мен жұмысыммен де, оқуыммен де айналысуға мүмкіндік алдым. Бүгінгі күні журналистика кафедрасы жеке гуманитарлық ғылымдарға ауысқалы 2 жыл толып отыр. Қазақстан бойынша журналист кадрларын дайындауда біздің университет алдыңғы қатарда көш бастап тұр. Осы Манаш Қозыбай атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің журналистика кафедрасында қазіргі таңда 10-ға тартатын оқытушы құрамы бар. Олар орыс және қазақ тілінде екі тілде журналист кадрларын дайындайды. Біз журналистер дайындауда тек бакалавриат деңгейінде ғана студент мамандар дайындамаймыз, магистранттарды дайындаймыз. Біздің магистранттарымыз өзімізден бітірген түлектер және мынау республикалық халықаралық белді басылымдарда жұмыс істеп жатқан білікті мамандар да кеп бізден магистратурадан білім алып жатыр. Оның мысалы ретінде айтар болсам, мысалы биылғы жылдың өзінде Төлен Тілеубай деген журналист әріптесіміз, ағамыз биыл бізде журналистика мамандығына грантқа түсті. Бұл бір мысалы. Одан басқа да бізде білікті жаңағы телеарнада, газетте, облыстық, республикалық бақ саласында қызмет атқарып жүрген білікті мамандар және де сол өзінің біліктілігін арттыру үшін біздің кафедрамызда білім алуда. Журналистика кафедрасын бітіруші түлектері қазіргі таңда өз мамандықтары бойынша сәтті жұмысқа орналасып, бірі шетелдерде, ал бірі болса отандық және жергілікті телеарналарда журналистік қызметтерін атқаруда. Жылғы 29 тамыздан 6 қыркүйекке дейін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті Муайтайдан Қазақстан Республикасының спорт шебері Евгений Зайцев Оңтүстік Кореяда өткен жекпе-жектен әлемдік турнирде қола жүлдеге ие болды. Жас спортшы 63 келі салмақта 3 жекпе-жек өткізіп жоғарғы көрсеткішке қол жеткізді. Зайцев Евгений обладает непосредственно. Зайцев Евгений мықты жігерлі күшке ие жас спортшылардың бірі. Дәл осы спорт түрінен психологиялық тұрғыдан өзін-өзі шыңдаған боксшы. Және де айта кету керек, ұрыс алаңында аяқ тактикасын жақсы меңгерген. Ол Муайтайда басты ерекшелікке ие тактикалардың бірі. Алда Евгений Зайцевтан көп үміт күтеміз. Біздің спортшы облыс пен республиканың ұлттық құрамасының мүшесі болып табылады. Бірнеше рет Қазақстанда әлемдік аренада көрсетіп, жүлделі орындарға ие болды. Евгений Зайцев Азия чемпионатының күміс жүлдегері, Муайтайдан Солтүстік кубогының иегері. Мне очень нравится этот спорт. Маған бұл спорт түрі өте қатты ұнайды. Муайтаймен айналысуға келуіме достарым әсер етті. Алға қойған мақсаттарым көп. Соларға жету жолын қарастыруым керек. Жаттықшылардың маған артқан сенімін ақтау үшін күні-түні тер төгіп, биік нәтижелерге қол жеткізу ең басты мақсатым. Евгений Зайцев Бейбарыс клубында жаттығуда аптасына 5 рет Солтүстік Қазақстан облысының бас жаттықтырушы Иван Ван Хон Тунның басшылығымен өткізеді және қазір дүниежүзілік жекпе-жек жарысына қатысуға дайындалуда. Ерекше естен кетпес қызық қайда, жылғатын қыз қайда, терең сайда, сұлығын қояйын мінез артық, ақылды, асыл жүрек сөзім айда. Бұл өмір қызығы махаббатпен, көрге кірсең үлгілі жақсатықпен, арттағыға сөзің мен ісің қалса, өлсең де өлмеген мен боласың тен. Жүректен ізі кетпес қызық көрсек, жақсылықта янбай жұртқа бөлсек, жақының да, жардың да, асықтың да, бәрінің де қызығын көріп білсек. В
Улин, сюзден, патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен болғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы, айтушы мен тыңдаушы көбін адан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Сенбе жұртқа тұрса да қаншанықтап, әуретеді ішінен қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе, жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым қуған бойың еппе, қайғы келсе қарсы тұр, құлай көрме, қызық келсе қызық па, оңай қайырме, жүрегіңі сүңгі де, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Асимпаз болма арнеге, онырпаз болсан аркалан, сенде бір кірпіш дүниеге, кеттіген тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әделет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы еке ұсын ғызыз, бетте қалса қазаққа, алдын жалын артын мұз, барар едін қай жаққа. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электронды нұсқасын jdawu.nkzo.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Келесі кездескенше, күн жақсы.